Привет. Ну, как там твоя стройка продвигается? Салем. Сол. Ремонт кинекин. Өзіңде білетін шығарсың. Кірпіш деватырым. Кірпішті қайдан алсам, ресейлікті қымбат. Ой, слушай, я знаю место, где делают качественные кирпичи, причем 5 раз дешевле, чем импортные. Это на нашем шымкентском заводе. Поехали туда сейчас и сразу купим тебе строительные смеси. Кеттік. Это современный камнеобрабатывающий завод по производству изделий из натурального природного камня. Крупное в Казахстане предприятие выпускает облицовочные стройматериалы из речного коралла. Завод имеет современное технологическое оборудование, базу с вспомогательной инфраструктурой, а также собственную сырьевую базу и контракты по добыче природного камня. Речной коралл, из которого на предприятии производят строительные материалы, добывают в 2 районах Туркестанской области. Самый крупный карьер с залежами неординарной осадочной породы расположен в Сарагашском районе. Месторождение открыли еще в 60-х годах прошлого века. Добываемый камень считается экологически чистым и природным материалом. Его можно использовать даже в помещениях с особыми санитарными требованиями. Должен сказать о том, что карьер – это собственность нашей компании, то есть мы ни от кого не зависим, то есть в отношении сырья. Сами же перерабатываем, сами же продаем, сами же, как говорится, и строим. Каждый день на этот завод доставляют многотонные глыбы. На начальном этапе производства они поступают в этот цех. На станках со сверхпрочными дисками их режут по размеру. Во время этого процесса камень сразу охлаждается водой. Далее пластины, полученные из коралла, отправляют в цех обработки. Обработка так раз, два, три, четыре этапа. 4, иногда 5. Полировка, калировка, шлифовка и снятие фаски. С помощью специального оборудования на готовую плитку наносят надписи и узоры. Есть станки, способные вырезать из камня замысловатые фигуры. Речной коралл легок в обработке и отлично сохраняется под воздействием различных погодных условий и ультрафиолетовых лучей. Он не поддается деформации при перепаде температуры. Еще один важный показатель в пользу природного камня – его низкая теплопроводность. Кстати, этим материалом облицованы фасады многих зданий, в их числе акиматы Шымкента и Туркестанской области. Облицовочный камень дает неповторимую изысканность и надежность фасаду здания. Популярность этого материала кроется не только в декоративном эффекте, но и в его природных свойствах. Один из важных показателей рациональности использования облицовки здания этим камнем – это долговечный срок эксплуатации. Плотность материала позволяет более эффективно использовать его с наименьшими затратами на фасадах зданий. Производство стройматериала безотходное. Так, образующуюся при резке камня крупную фракцию используют для изготовления строительного гиперпрессованного кирпича. Режется, остаются мелкие частицы, скажем, песок. С этого песка мы делаем кирпичи. Кирпичи здесь гиперпрессованные. Имеется 2 цеха, один из 4 станков, второй из 8 станков. Прессуется кирпич и доставляется в теплицы. В теплицах распыляется вода до 100 градусов температуры, и там она естественным путем получает свою марку. 2 суток, как пробыла она в теплице, она выносится под навес, и еще сутки сушится уже в естественных условиях. После чего укладывается в палеты, и по территории Казахстана, Северный Казахстан, наши покупатели, в Астане строится ЖК, несколько ЖК, которые в день до 5 вагонов у нас идет отгрузка. Производитель из кирпичного цеха, я буду заметить, 2,5 миллиона в месяц. Если необходимость будет, можно включить и 3-ю смену, но получится около 4 миллионов. Если справа от нас посмотреть, это офис 3-этажный, столовая, общежитие, построенное из нашего кирпича. Компания в этом году 6 домов построила, 5-этажных, в микрорайоне Нуртас. В данный момент идет реализация этих квартир. Стоимость продукции в разы дешевле, чем аналогичные кирпичи, поставляемые на наш рынок из Украины и России. Строительную продукцию на этом заводе изготавливают и из более мелких отходных материалов. У нас 5 бассейнов.
по общему тоннажу 250 тонн воды и оседает в этой воде песок. Мы вывозим, оттуда сухую смесь делают. Штукатурка гипсовая, шпаклевка, клей, кафельный клей, газоблочный, наливные полы. Опять же состав, это наш основной песок, травертиновый гипс, химические добавки. И все это сейчас мы заходим на рынок, используем при строительстве своих домов. В полном цикле производства от добычи до получения готовой продукции занято около 200 рабочих. Их заработная плата варьируется от 160 до 300 тысяч тенге. Большинство сотрудников – жители Шымкента. Для их коллег из Туркестанской области на территории завода построили общежитие. В нем созданы все условия для комфортного проживания. Собственник компании вложил в производство 15 миллиардов тенге. Существенную поддержку в реализации проекта оказало и государство. Акимат всячески помогает в предоставлении территории. Помогает по программе субсидирования. Размещает... Мы участвуем в тендерах, естественно, и оттуда идет помощь от государства очень большая. Государственный заказ. Государственный заказ мы тоже выполняем. Но самое важное – это вот инфраструктура, которая нам предоставлена бесплатно, будем так говорить. Подъездные пути, вода, газоснабжение, водоснабжение, канализация. В ближайший год здесь появятся дополнительные рабочие места еще для 100 человек. Для этого компания планирует расширить производство. У компании в перспективе еще разработка трех карьеров. Это кварцевый, мраморный и гранитовый. Поэтому производство будет расширяться, ЦСА увеличиваться. Продукция востребована у нас в Казахстане, так и за рубежом. Еліміздің үшінші мегаполисіндегі ордабасы еркін экономикалық аймағында орналасқан бес құдық тас зауыты күнгейдегі көш басшы өндіріс орындарының бірі. Көптеген индустриалды аймақтардың ішінде тас өңдеу зауытының орны еректе бөлек. Компания басшылығы түсірілімді кешке ауыстыруды өтінді. Өйткені аптап ыстықтың кесірінен құрал жабдықтардың жұмыс ырғағы өзгерген. Компания басшылығының ұйғарымындай, екі ауысымда жұмыс істеу адамдарға әлде қайда ыңғайлы деп шешті. Түсірілім тобымыз зауытқа келген сәттен ақ, біз ұжымдағы достық атмосфера мен кәсібілік бес құдық тас компаниясының жұмысының басты қыры екенін бірден байқадық. Әр жерде жаздың жылы жауған жаңбырын еске түсіретін су аралас тас шаңының жағымды иісі сезіледі. Шеберханада тас өңдейтін жабдықтардың у-шуы естіледі. Шикізатты ары-бері тасыған жүк көтергіштер, ал станоктардағы жұмысшылар бізге мүлде назар аударға мұршалары жоқ. Тас өңдеу ұқыптылық пен кәсібилікті талап етеді. Артқы аймақтағы үлкен тастар алыптығымен таң қалдырады. Адамның бүкіл табиғатты бағындыра алғаны тамсандырады. Тастан кірпіш пен плитка ойып, шаңнан құрғақ құрылыс қоспаларын жасау, зауыттың қалдықсыз өндірістік циклге өткенін көрсетеді. Бес құдық тас зауыты Шымкенттегі тас шығаратын жалғыз кәсіпорын. Қаламызда ғана емес, елімізде де бұл өндірістің орны бөлек. Кәсіпорын 2020 жылы іске қосылды. Аз уақыттың ішінде алдыңғы қатарлы зауыттардың біріне айналды. Зауыттың негізгі қызмет бағыты – табиғи тастың өндіруі және өңдеуі. Зауыттың екі карьері бар, яғни жұмысқа қажетті шикізат үздіксіз өндіріледі. Айтпақшы, зауытқа Сарыағаш маңындағы бес құдық кен орнының атын берген. Жердің қалыңдығынан өзен маржаны деп аталатын тас өндіріледі. Шикізат зауытқа жеткізіледі, одан травертин, қаптау плиткалары, құрғақ құрылыс қоспалары, қоршаулар, балюстер және тағы басқа тастан жасалған зат шығарылады. Айтпақшы, зауыттағы үш карьерді игеруді жоспарлап отыр, яғни Шымкент қаласында мәрмәр, кварц және гранитті де өндейтін күн жақын. Қызметкерлердің өз жұмысын соншалықты ыждығаттылықпен және кәсібилікпен орындауына қарап, біз олардың жоспарлары ең жеңіл түрде орындалатынына сенеміз. Команданың ауызбірлігі бірден сезіледі. Барлығы мейірімді, күлімсіреп, кәсіпорын жұмысы туралы егжей-тегжейлі бөлісуге бейіл. Тап құрылды. Содан бері осы бұрынғы білесті
Шымкенттегі қосаны зауытының аумағында, соның бәрін осы жердің бәрін ретке келтіріп көріп отырсыздар. Ғимараттардың бәрі тұрғымаған жерде соның бәрін қайтадан соғып дайындап осының бәрін істелінді. Енді одан кейін жаңағы Турциядан, Қытайдан, Ресейден, Украинадан әкелінген оборудованиелердің бәрі қойып жұмыс басталды. Бұл жұмысқа бірінші керек жаңағы шикізат дейміз ғой. Шикізат біздің өзіміздің жаңағы осы компанияның жекеменшігінде. Біз басқа жақтан әкеліп, ол жақта ол шикізатымыз болмайды деген бізде қосалқы нелер жоқ, проблема жоқ ол жағынан. Тек бізде жұмыс істеу керек болып жатыр, барлық іске қосылды. Біздің тастан, ұнтағынан шығатын құмдарды біз кіріп шығып басып шығарамыз. Мына кесілген тас суманағы бассейнге түсіп, оның ішіндегі лайдағы соқа ісімес дейді құрғақ жаңағы нелер. Шпаклевка, клей, дуалға жағатын дуал тегістейтін заттар, соқа ісімес дейді ғой енді, құрғақ ұнтақтар төрт түрінен шығарылады. Қазір өзі неде әзі өзінің руководителі айтып кетер, тағы да бар мүмкін 150-250 тоннаға шейміз бар. Бүгінгі таңға құрғақ ұнтақ шығарып бере аламыз. Қазіргі таңға шейін екісімен үшімен жағдайлар болатын болса, ол екісімен үшімен болатынды ойлап біздің басшылығым шеттен келген басқа адамдардан келген басқа қалалардан келген жұмысшылар төбеде екінші бір алпыс адамға жататын жатақхана бар. Үш мезгіл тамағын береді, ыстық су, сауна өзімізге. Кешке жұмыстан кейін шомылып барлығы дайын жасалып қойған. Бұл толық газдалынған, электрленген естественно бәрін білесіздер. Канализация естественно, далаға шығатын жоқ, полный бәрі іште. Қысы жазы, мынаның бәрі половое отопление біздегі істелінген бар. Қыста жып жылы болады. Социальный жағдайларымыз осы. Бүгінде зауытта 200-дей адам жұмыс істейді. Қызметкерлердің айтуынша барлық жағдай жасалған. Тіпті шалға елді мекендерде тұратын жұмысшылар үшін зауыт басшысы арнайы жатақхана бөлді. Үш мезгіл тамақ, жоғары жалақы қызметкерлердің жұмысқа деген ынтасын одан әрі ашады. Жұмысшылардың әлеуметтік пакеті шынымен де жоғары екенін айта кету керек. Бесқұдық тас компаниясының басшысы кез келген кәсіпорын табысының формуласы қанағаттанған қызметкерлер еселі еңбегімен қайтаратынын жақсы біледі. Біз асхана мен жатақхананың аумағына бәрі олар айтқандай жақсы ма деп сырын бөлуге келсек, алдымыздан осында істейтін аспазшы кездесті. Бізде жұмыста үш мезгіл аспазы беріледі. Таңғы ас, түскі ас, кешкі ас беріледі. Осы жұмысшыларымызға қуаттандыратын түрлі-түрлі тағамдар дайындаймыз. Бізде манты беріледі, қолдан түйіліп күшбара береміз. Жаңағы салаттар беріледі. Қазіргі небір көкөністер бар ғой, содан әзірлеп түрлі-түрлі салаттар дайындап береміз. Және жаңағы ағырған айран береміз. Бізде осы жерде бізде бұл жер кейбір пресекі деп аталады. Бұл жерде бізде 40-45 адам тамақ ішеді. Ал жаңағы тағы да бір Бесқұдық тас деген неміз бар ба біздің асханамыз. Ол жерде 150-140 адам тамақ ішеді. Барлығы саналғанда 200-ге жуық адам жұмыс жасайды. Менің бұл жерде істегеніме 5 жылдай болып қалды жұмыс жасаған. Иә, ұнайды, өзіме ұнайды. Басшылары өте жақсы. Өзімізге жақсы басшылар. Бұл өршіл жобаны жүзеге асыру үшін кәсіпорын иесі 15 миллиард теңге көлемінде инвестиция тартты. Тағы 7 миллиард банктен жылдық 16% несие алды, оның 10-ын мемлекет даму бағдарламасы бойынша субсидиялайды. Әрине, зауыттың еркін экономикалық аймақта орналасуы кездейсоқ емес. Ай сайынғы жалға алу төлемінің болмауы бизнесті дамытуға көп көмегін тигізеді. Айтпақшы, Шымкент қаласында қазірдің өзінде Бесқұдық тастың бірнеше нысанға, соның ішінде әкімдік ғимаратына да травертин өнімі төселгенін естіп қуандық. Зауытта өндірілген кірпіштен жеке және көп пәтерлі үйлер салынады. Ең таңғарлығы Бесқұдық тас тау-кен өнімін өндірумен, әрлеумен, құрылыспен шектеліп қалмақ емес. Сарағаштың жерінен алынған тастың құрамында бірегей пайдалы қазбалар бар екен. Сондықтан жақын арада Шымкент қаласының тұрғындары мен қонақтары емдік балшықтары бар бірегей шипажайға баруы мүмкін.
Бес қыдықтас өндіріс орының Шымкенттің, тіпті Қазақстанның игілігі үшін еңбек етіп жатқан кәсібилігі, өршілдігі мен табандылығы өз жемісін беретіні сөзсіз.